Қорғас кеден бекетінде декларациядан өтпеген ірі көлемдегі ішіктер тәркіленді. Күдіктілер шекарадан заңсыз алып өтпек болған тондардың жалпы құны 10 миллион теңгеден асып жығылады. Ал төленбеген кеден салығы 2 миллион 400 мың теңге. Заңсыздық Қытай Халық Республикасы мен Қазақстан шекарасында болған тексеріс кезінде анықталған. Нақтырақ айтсақ, тәркіленген табиғи теріден жасалған 50 тонның жалпы салмағы 89 келі. Қазір ішіктер уақытша сақтау қоймасына тапсырылды. Аталған дерекке қатысты ұсталғандар заң шеңберінде жауапқа тартылатын болады. 16 октября 2019 года. 16 қазан күні түскі 3-тен 30 минут кеткен кезде кедендік тексеріс кезінде тауарларды заңсыз жолмен алып өтпек болғандардың ізі кесілді. Тәркіленген тондардың нақты бағасы 10 миллион теңгеден асады. Олар тиісті кедендік рәсімдеуден өтпеген.